Кешелі бері Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің мүшесі болды деп қуанып жатырмыз. Нақтырақ айтсақ, тұрақты емес мүшесі. Ал оның нендей нәрсе екен, әсіресе пайда әкеле ме әлде шығынға батыра ма? Ол елімізге қалай берді, әрбір қазақстандыққа не береді және неге тұрақсыз мүше деген сұрақтардың жауабын көпшілігіміз біле бермейміз. Осыған орай бүгін студиямызға парламент сенатының депутаты Жабал Ерғалиевті арнайы шақырып отырмыз. Жабал Ерғалиұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алғашқы сұрағымды естіп те үлгердіңіз. Жалпы осы Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүше болу деген нендей құрмет екенін бізге қарапайым тілмен түсіндіріп берсеңіз. 2016 жылдың 28-ші маусымы бұл тәуелсіз Қазақстанның тарихына алтын әріптермен жазылатын күн деп есептеуіміз керек. Бұл күні, яғни кеше, Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясында қауіпсіздік кеңесінің алғаш рет 2017-2018 жылдарға тұрақты емес мүшесі болып қабылданды. Бұл Қазақстан үшін үлкен тарихи оқиға екендігін айтуымыз керек. Әріптесім, Қазақстан Орталық Азиядағы тұңғыш мемлекет осы қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүше болып қабылданып отырған. Өздеріңіз білесіздер, 2013 жылы Қазақстан Астана қаласында тұңғыш рет ОБСЕ-ні, яғни Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының саммитін тұңғыш рет өткізді. Осы түркі әлемі мемлекеттерінде, Орта Азия мемлекеттерінде, кешегі постсоветтік кеңестік мемлекеттердің арасында тұңғыш рет өткізді. Биылда мен осы кеше ғана Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесіне болып, Орталық Азия мемлекеттеріне тұңғыш рет Қазақстан қабылданып отыр. Ал енді бұл, өздеріңіз білесіз, Біріккен ұлттар ұйымында тұрақты қауіпсіздік кеңесінде 15 мемлекет мүшелік етеді. Бас аяғы 15 мемлекет. Оның төртеуі тұрақты мүшелер. Олар Біріккен ұлттар ұйымына 200-ге жуық мемлекет мүше, соның 15-і ғана осына құрмет береді. Соның 15-і ғана Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің мүшесі 15 мемлекет. Оның, яғни Ұлыбритания, Қытай, Франция, Россия, Америка Құрама Штаттары Біріккен ұлттар ұйымы тұрақты мүшелері де, қалған 10 мемлекет әр 2 жыл сайын жаңадан сайланып отырады. Бес мемлекет жаңа мен айтқан тұрақты мүшесі, қалған ол тұрақты емес мүшесі болып табылады. Сондықтан Қазақстан биыл міне біз осы тынық мұхит аймағындағы мемлекеттер ішінде сол кеңеске тұрақты емес мүше болып қабылдануға Таиландпен бірге түскен едік, бірақ та 139 мемлекет, яғни бас ассамблеяның басым көпшілігі Қазақстанды қолдады. Бұл Қазақстанды қолдаған, Қазақстанның ішкі сыртқы саясатын қолдағандығы. Бұл біздің елбасының әлемдік саясаттағы зор абыройының беделінің көрінісі екендігін айқын дәлелдеп отыр. Өйткені шындығын айтқанда тарихқа жүгінетін болсақ, біз тәуелсіздігімізді алмай жатып 1991 жылдың 29 тамызында Семей ядролық полигонын жауып, тұңғыш рет әлем мемлекеттерінің ішінде ядролық қару-жарақтан бас тартқан мемлекеттердің біріміз. Мұны жасаған біздің қазіргі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болатын. Ал енді осы ядролық қарудан бас тартудан бастап күні кешеге дейін осы, яғни ядролы әлем құруды жөніндегі елбасының осы 25 тәуелсіздігіміз 25 жылдан бері жүргізіп келе жатқан саясатын қазір әлем мойындап отыр. Қазір дүниеге төндіріп отырған қауіптің 10 қатердің 21 ғасырдың 10 қатері болатындығын елбасы айтқан болатын. Сол қатерлердің біз алғашқыларымен қазір кездесіп те жолығып жатырмыз. Соның бірі терроризм, соның бірі жаңағы ядролық қару-жарақтың тарап кетуі мәселесі, екінші экологиялық қатері бар, одан қалды су қатері бар, азықтылық қатері бар, осы сияқты мәселелерге елбасы әлемнің назарын аударып отыр. Бұл мәселелерді бір ғана мемлекет, бір ғана халық шеше алмайды. Бұл жаңағы атом қару-жарағын таратпау, азықтылық қауіпсіздігін қамтамасыз ету, экологиялық қауіпсіздік қамтамасыз ету, су мәселесін шешу мәселесі бұл жалпы адамзатқа, бұл дүниежүзіне, жер шарына ортақ проблема. Мұны бүкіл әлем болып шешу қажеттігін елбасы осы биылғы өткен жылдың соңында өткен Біріккен ұлттар ұйымының ассамблеясында сөйлеген сөзінде де айтты. Және осы елбасының біздің мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың әлем 21 ғасыр манифесі,
осы біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің ядролық қару-жарақты таратпау жөніндегі бас құжаты болып қабылданды. Яғни біздің Қазақстанның оның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы ядролық әлем құру жөніндегі саясаты әлемдік бүкіл мемлекеттер тарапынан, бүкіл мемлекет басшылары тарапынан, саясатшылардың тарапынан, одан қалды бейбіт сүйгіш бүкіл адамдардың, қарапайым адамдардың тарапынан зор құрметке ие болғандығын біз айтамыз. Жаңа әлемге қауіп төндіріп тұрған негізгі оң қатер деп санамалап айтып бердіңіз ғой. Бұл мәселелерді енді мынау Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесі мүшелері шешуге міндетті ме? Жалпы олардың алдында қандай міндеттемелер тұр? Әрине, осы әлем Біріккен Ұлттар Ұйымының өзі миссиясы осы әлемдегі қауіп-қатердің алдын алу. Әлемде бір тосын оқиғалар бола қалса, соларды тоқтату, сол саясатын жүргізу. Ал енді осыларды тоқтату, бұл Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесі өзінің шешімін қабылдайтын жағдай бар. Сол кезде енді қазақ соған толық емес мүше Қазақстан да өзінің саясатын, өзінің пікірін айтатындай мүмкіндік ие болып отыр. А жалпы Қазақстанның әлемдік аренадағы, әлемдік саясаттағы саясаты белгілі. Жаңағы біз айтқан елбасының әлем 21-ші ғасыр ядролық қарусыз әлем құру мәселесі, ол қазір үлкен глобалды мәселе, ол жаһандық мәселе екендігін айтуға тиісіміз. Қазір не өршіп отыр? Елбасы осы өзінің әлем 21-ші ғасыр манифестінде айтқан болатын, қазір әлемді соғыс вирусы кезіп жүр деген бір айтқан сөзі бар. Қазір осы шындығын айтқанда мына мәселе, егер қазір мына лаңкестердің қолына атом қару жарағы түсетін болса, олар кектеніп отырған, өштеніп отырған халық бір лаңкестік топтар соны қолданудан да тайынбайтын көзіміз жетіп отыр. Мына күні кешегі мына Түркияның Стамбул үлкен аэропортында болған жарылыстың өзі қазір әлем назарын аударып отыр, дүр сілкініп отыр. Бұл қауіп-қатердің алдын алу мәселесінде елбасы осыны осыдан бірнеше жыл бұрын айтқан болатын. Енді осындай мәселелердің алдын алуда енді біздің елдің де үлкен рөлі болады ғой. Қауіпсіздік кеңеске мүше болған. Қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі Қазақстанның позициясы, біздің елбасының позициясы ол жаңағы әлем 21-ші ғасыр манифестіне толық айтылған. Әсіресе мына халықаралық терроризмге тосқауыл қою, соны жою, соның алдын алу шараларын өткізу жөнінде мәселе. Бұл әлгі Қазақстанның өзі негізгі осы ұстанып отырған жолы, негізгі ұстанып отырған бағыты осы. 130-дан астам елдің Қазақстанға дауыс беруінің де бір себебі осы дейсіз, осы бастамалар. Қазақстанның енді бұл жаңағы біздің Қазақстанның оның президентінің осы халықаралық аренадағы саясатының бұл мойындалғандығы. Өздеріңіз білесіздер, 2014 жылы Нидерландының Гага қаласында біздің елбасыға Нұрсұлтан Назарбаев деген қызғалдақтың жаңа түрі ұсынылған болатын. Осы жаңағы қарусыздандырудың әлемдік екінші саммитінде. Бұл да жаңағы елбасыға деген, біздің Қазақстанға деген әлемдік мойындаудың бір белгісі болатын. Ал енді мынау бүгінгі кешегі жаңағы Біріккен Ұлттар Ұйымының ассамблеясында Қазақстанның қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып қабылдануы, ол тарихи мойындау. Қазақстанның жаңағы абыройының асқандығы деп біз қабылдауымыз керек, оған біз қуануымыз керек. Бұған ешқандай жаңағы Қазақстанның экономикасынан, Қазақстанның жаңағы бюджетінен ешқандай шығын шықпайды. Ол жағын біз сөз етпейміз. Осы туралы ашық айтып бересіз. Өйткені көпшілік ойлайды, осындай бір ұйымдарға мүше болу, бұл жаңағы елден ақша шығару керек, жарна төлеу керек деген мәселелер болады. Ондай ешқандай қаржы шықпайды бұл мәселеде. Сондықтан оның басы ашық мәселе. Бұл мүше болудың екінші бір бізге тиімділігі, пайдасы, біз жаңағы Қазақстан өзіміздің сыртқы саясатымызда, Қазақстанның өзінің ішкі және сыртқы саясаты бар. Біз сыртқы саясатымызды жаңағы әлемдік аренада жүргізуге мол мүмкіндік аламыз. Біздің елбасының жеке өзінің бастамасымен Шанхай ынтымақтастық ұйымы құрылғандығын өздеріңіз білесіздер. Одан қалды Евразиялық одақта біздің президентіміздің бастамасымен құрылды. Бұл қазір әлемнің бүкіл назар аударып отырған, әлемнің бірінің қазіргі дағдарысы жағдайды, экономикалық, саяси дағдарыстарды шешудегі осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының, Евразиялық одақтың үлкен мәні бар. Қазір осы одаққа басқа мемлекеттердің кіруге ынта білдіруінің өсіп келе жатқандығы осыны көрсетеді. Ал енді осы биылғы жылдың алдағы осы тамыздың 29-ында Қазақстанда ядролық қарусыз әлем
атты халықаралық конференция өткелі отыр. Осы өзіміздің астанамызда. Бұл яғни біздің Семей атом полигонының жабылғанының 25 жылдығына өткізіп отырған осы халықаралық конференцияда тағы да осы Қазақстанның үлкен рөлінің маңыздылығы, Қазақстанның саясатының маңыздылығын мойындалғандығы деп біз білуіміз керек. Сондықтан да бүгінгі Біріккен Ұлттар ұйымының бүгінгі тарихи шешімі ол біздің тәуелсіз Қазақстанымыздың әлемдік аренадағы өзінің үні бар екендігін, өзінің жолы бар екенін, өзінің айтар ойы бар екендігін мойындағандығы және сонымен бірге айтар ой, айтар сөзімен бірге істеп жатқан өнегелі жақсы ісі бар екендігін әлемнің көріп танығандығы деп білуіміз керек. Біз бұған қазақ баласы мақтануымыз керек. Бұл бүкіл Қазақстанның тәуелсіз еліміздің абыройы, біздің өскеніміздің, өркендегеніміздің, біздің әлемдік дүниежүзілік аренаға биігіне шыққандығымыздың бір белгісі. Бұл әрине біз өзіміздің тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың осы Қазақстанның тәуелсіздігінің аса қиын кезеңдерінде де осы еліміздің ішкі сыртқы саясатын дұрыс анықтап, осыны бізге түсіндіріп, ең бірінші өзінің халқына түсіріп, одан қалды айналадағы мемлекеттердің басшыларына түсіндіру арқылы осы адамзатты осы бір дүниеге төніп келе жатқан қауіппен қатардан құтқару миссиясында біздің елбасының рөлі өте жоғары. Біріккен Ұлттар ұйымының жаңағы төрағасы Пан Ги Мунның өзі елбасы біздің елбасыға деген құрметі сыйынан осының біздің елбасының осы әлемдік саясаттағы тарихи рөлін, әлемдік саясатты ой айта алатындығын, әлемдік саясаткерлер біздің елбасының сөзіне құлақ түре алатындығын және әлемде болып жатқан кейбір шиеленістерге арағайындық жасай алатындығын, біздің Қазақстанның оның тұңғыш президентінің айтулы сөзі бар екендігін, дуал аузынан шыққан сөзіне мемлекеттердің құлақ асатындығын, әрбірдесін кейбір мәселеде бізбен ақылдасып отыратындығы, елбасымен ақылдасып отыратындығы, осының бәрі біздің 25 жылдағы ішкі және сыртқы саясатта тұрақтылығымыз, сол тұрақтылығын біз бүгін тағы да бір биікке шығып отырмыз. Бұл ең бірінші елбасының айтып отырған еліміздің ішкі тұрақтылығы, елдің бірлігі, қазақстандықтардың бірлігінің арқасында осындай біз абыройға жетіп отырмыз. Сондықтан да елде бірлік болған жағдайда ғана абырой келеді, береке келеді, тірлік болатындығына біз міне тағы да көзіміз жетіп отырмыз. Енді қауіпсіздік кеңеске мүше болуымыз, жаңа сіз айтқандай, бұл Қазақстанның әлемдік деңгейдегі дәрежесі және кейін осы халықаралық аренадағы саяси салмақ одан сайын арта түседі дейсіз ғой. Енді көпшілік осы қауіпсіздік кеңесін бас ассамблеямен шатастырып жатады. Өйткені оған да біз мүшеміз. Олардың жалпы ажыратып айтып бересіз бе? Алдында тұрған мақсат міндеттері әртүрлі шығар. Біз Біріккен Ұлттар ұйымының мүшесіне қабылданғанбыз. Қабылданған мемлекеттердің біріміз. Енді ол бас ассамблея ол Біріккен Ұлттар ұйымының жұмыс органы, тұрақты жұмыс істейтін. Оның жанындағы жаңағы мына қауіпсіздік кеңесі бар. Қауіпсіздік кеңесінің жаңа мен айтқандай 15 мемлекет мүшесі, соның 5-еуі тұрақты мүшесі болса, 10 мемлекеті мемлекетті сайланбалы жолмен ауысып отыратын мемлекеттер, сол міне биыл 2 жылға біздің Қазақстан сайланып отыр. Оны осы тұрғыдан түсіну керек. Біріккен Ұлттар ұйымының жалпы халықаралық шиеленістерді шешудегі, халықаралық жаңағы мәселелерді шешудегі рөлі орасан. Оған Қазақстанның мүше болуы және қауіпсіздік кеңесінің жаңа тұрақты емес мүше болып қабылдануы және елбасының әлем 21-ші ғасыр ядролық қарусызды таратпау жөніндегі манифестінің Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты құжаты болып қабылдануының өзі ол үлкен тарихи жағдай. Оны біз түсіне білуіміз керек. Шын айтқанда кеше ғана 75 жыл бойы советтік рухта өмір сүріп ешқандай жаңағы айтар үніміз Қазақстан деген атты білмеген, Қазақстан деген жаңа жерді білмейтін халық бүгін міне 25 жылдың ішінде біз жаңағы әлемдік аренаның биігіне көтерілдік. Бұл ең бірінші тәуелсіздігіміз жемісі.
Бұл ең бірінші елбасының осы тағы да қайталап айтам, ішкі сыртқы саясатты тұрақты жүргізіп, соған ең бірінші осындай саясат ұстануымыз керек, бейбіт саясат ұстануымыз керек, ынтымақшыл саясат ұстануымыз керектігін, бірлікшіл саясат ұстануымыздың ең бірінші біздің өзімізге керектігін, ол жаңағы тыныштық бүкіл халыққа керектігін айтып түсіндіріп, соған көзіміз жеткізе білгендігін түсінікті білгендігі деп есептейміз. Жабал Ерғалиұлы, өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі. 15 минутымыз әдегенде өте шығыпты. Сондықтан осылай студиямызға келіп, өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Негізгі деген сұрақтарыма жауап алдым деп ойлаймын. Рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта парламент сенатының депутаты Жабал Ерғалиев болды.